қазақстандықтар елімізде орналасқан ресейлік банктерден 2 триллион теңгесін алып кетті ұлттық банк өкілдері биыл втб сбербанк пен альфа банктың қоры едәуір азайғанын айтады мысалы Сбербанктың депозиті 1 триллион 700 миллиард теңгеге азайған альфа банктен азаматтар 137 миллиард теңге алды втб 339 миллиард теңгеден аса қаржыдан қағылды банктегі салымшылардың ақшасы 88%-ға азайып кеткен жалпы биыл тұрғындардың 29 банкте жинаған ақшасы он